Ассалаумағалейкум, достар! Бұл менің Ясындыр. Бұл біз мод, ана бос модтардағы аны етеміз, иә, достар. Сол үшін бізде, достар, былай айтсақ, достар, бұл модты мен таптым, бір мастер мод деген, достар. Міне, қазір если жазып, достар, қазір, оп оп, достар, міне, кеттік. Ал енді қазір, міне, достар, мод, мобтарымыз. Бұл обычный дегенде создать зомби, ана мынау, достар, даже детей бос бол, бірақ болуы мүмкін, достар, волка бар еще и вот шалот. Достар, кеттік, міне. О, красавчигіміз. Еще міне оцелот. Охо, качок негізі. Ал енді мына волк ема, бір көрдім. Так, зомби. О, не деген красавчик! Не қандай ұқсады мынаны, тема прям. Ал енді зомби обычный прям. Так, мынау спорта. А, достар, бұл обычный, кесіңізді. Так, криперді алайық, достар, крипер. Қазір біз, міне, паука. Аха, мынау и житель зомби. Бірақ бұл, достар, бұл щегол. Айнаға даже ана зомби келеді. Қане, заказ зомби, міне, ана житель қасып бара жатыр. Ане, анара екі зомби бір жительге. Житель тұрмыс жатқасады. Так, еще міне крипер, пыс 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 дейтін заман жарылады, достар, мыналар. Ой, так, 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 так. О, бізде, достар, міне, ведьма, ведьма бар екен еще, оцелот. Так, и странного края бар, и сушитель скелет, и кім бар, достар, бла бла бла. Так, кімді алмадық біз? Ойбой, мне кажется, бітті. Скелет бар екен, сушитель бар, достар. Содан басқа модтарға көрсетемін, достар. Бұл модты қалай екенін көрсетемін. Барлық модтар бар, достар. О, скелетіміз! Е, маған қарашы, е, маған қарашы хотя бы. О, красавчик прям. Еще учитель тоже мынамен будет. Бірақ мынаны, ана меч ғой, не деген ема, не атып жатыр? Тоқта, мынада ше, одинаково. Мынау қанша меч, не деген здоровенный. Анда ана край. О, драка болып жатыр, достар, драка. Кого болеть етесің, ищущий либо эндермен ба? Мен әйтеуір ищущитель, өйткені ода меч бар. Ойбу, эндермен өлтірді. Ал эндермен ше, ал мына ше? Охо, ал енді екі ищущитель, достар, үш жасайық. Давайте көрейік қазір кім жеңетінін. Мне кажется, подсказать. Так, тағы да эндермен создать етейік. О, драка болып жатыр, кім жеңеді? И ойбу, мына эндерменді крутой ғой, өзі талдырып тастады. Ойбай, бойка алып жатыр, достар. Қазір мынаған атады. Ойбу, мына скелет, эндермен мықты екен ғой, оказывается. Достар, оригинально да, достар. Бұл болды, мынау зом модтарымыз бітті. Даже, достар, мына бар, прям. Так, так, пушки, так, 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 бла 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 деймін. Так, достар, мен сізге бұл қандай мод екенін көрсетемін, достар. Ол жерде көп моб, ана модтар бар, достар. Міне, қазір стоп қоямын да көрсетемін қандай название екенін. Міне, достар, анау деп тұрсың, міне, мынау ғой, достар, міне, мынау мод. Міне, мына модтан бәрін ете аласыз. Міне, мына жерде, міне, скин етуге болады, моды осындай, достар, короче, мод ғой. Жай, достар, енді басқа модқа кетейік. Міне, достар, мен басқа мод еттім. Мына жерде өзі басқа сондай жоқ, достар. Міне, модтарымыз: лук и удочка. Так, міне, достар, бірдеке ма, білмеймін. О, подходящая жертва. Ёханый бабай, лук не шығады типа. Міне, достар, и динамит көрейікші. А, и бұл не? Динамит білем қазір, достар. Ал енді алайық, достар. Деревянный меч. Маған әйтеуір, достар, мынау ұнап тұр. Міне, мынау. Ол көрейікші ана овечка, достар. Қазір и мынау. Так, не шықты? Патрон шықты, достар. Так. И оп. Так, мына көрейікші, достар, міне, әркім барлығы осындай. И оп. Біз мынаны. Ой, бұл, достар, осылай мен бір охотник қа ұқсап тұрмын ғой. Ал енді, достар, міне, мынау. Аха, и кидік, и бұны кидім, достар. Золотое кресло дейді. Так, достар, мод, біз өз мына киімдерімізді қарадық, достар, ал енді алайық. Так, міне, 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 міне. Оп, оп, и оп, и оп. Не, не танчик. Міне. А, достар, бұның не екенін білемін. Так, былай айтсам. Не ма, достар? А, ана ма? Так, іздейміз. О, керамбит деу керек ғой. Тағы лақтырасыз. И. И. Тию керек қой. Ой, ол косой ма екен ғой. Так, а былайша қалай болады? Обычно прям. Так. Еще, достар, не бар екен? Так. Ана жердесі. Так. Так, как сюда? Мына жерде кость. А, был типа горело. Стрела. Патрон мынау типа. Так. Не. А, касса, колбаса ғой. О-хо-хо. И. О, достар, енді маған ұнап тұр. Мә, лови Биг Мак. И. Бш. О-хо-хо, достар, қазір мына протестировать етесіз. Ой. Так, міне, мынаны протестировать етесіз. Қазір болса зомби. Ойбай, мына красавчик імізді қараңызшы. Мә, Биг Мак, мә. И біреуден өлді. И крипер тоже біреуден өлді. Ай, достар, былай ше. И бір камешка мен аны что-то қатты секіріп кетті. Былай лақтырасыз. Биг Мак. Ана болса былай. Вот өлді. Мә. Тут не место для пацанов, Дима. Ой, блин. Так, достар, еще не бар екен бізде? Мынаны қарадық біз. Так, и еще. Так. Мына, так, что еще? Не клипа, где? Так, еще, достар, мына не бар екен? Так. И наблюдатель. Мына қалай, достар, работать ететінін білмеймін, бірақ бұл наблюдатель дейді, достар. Осы наблюдать етсе, қалай наблюдать етеді, достар? Мен әйтеуір білмеймін, әйтеуір. Так. А, достар, біз еще мына планетті қарадық па? Қарадық, біз мына мачеталарды қарап алайық. Так, и міне. Мынау, так, мынау, мынаны лақтырайық былай. Тоже самое, бірақ кіп кішкентай. А мынау ше? И мынау тоже самое. Топор міне. Так, мынау, мынау. А мынау бізде вообще. Так. Маған әсіресе, достар, мынау, мынау ұнап тұр ғой, міне, мынау. Мынау мен даже ат былай етіп отыр, қараңыз. Күшті прям. Так. Вот не понимаю, қалай овечка ды өлтірген кезде патрон кетеді түсе ма? Я кішкентайды өлтіресіз. Мә. Мен прям, мен просто. О, маньяк ой. Так, міне, блин. Бірақ, достар, қараңыз, былай, былай келсе, міне, бірлігі охотник па, бірлігі ұқсап тұрмын. Последовать болады. Так, а мынаусы біреуден өле ма? И. Ой. Иә, бір удан өледі. Қанша целый болды, достар, мынау? Так, и анау қайда? И міне, алты целый дейді. Так, ну, жарайды, достар, бүгінгі видео аяқталды. Мүмкін, сізге видео ұнаған шығар. Еще жарайды, достар, бұл мен Ильяс Нұрбол болып, и бәріңізге сау болыңыздар.